Ассалаумағалейкум, клоун. Нағашылығымен клоун. Эй, құрметті достар! Ассалаумағалейкум. Көңіл күйлеріңіз қалай? Бүгін Go бала парақшасында жаңа рубрика. Бізде бүгін адамдардың шынайы отзывын тексереміз. Ол бізде 101 реакция. Достар, 101 реакция. Біз адамдарға барамыз, ора не істейміз? Адамдарға барып, Go бала жайлы әдемі бір пікірлерін тыңдау. Қысқаша түсіндіреміз. Қысқаша түсіндіреміз бір сөзбен айтқанда. Шынайы отзывтарын, адамдардың шынайы пікірлерін сіздерге бөлісіп айтатын боламыз. Қандай адам жаман пікір білдіреді, шынайы отзыв барлығын сіздерге көрсетеміз. Ендеше біз бүгін Мамырдамыз, Ақтау қаласы, қараңыздар. Кеттік, достар. Ассалаумағалейкум. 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 Аға, бір жоба туралы түсіндіресің? Болды. Тасырман жарайды. В общем, видеодан шамалы қысылады екен, достар. Кеттік дальше деген сияқты ғой. Так. Аға, айтып үлгере алмай қалдым, достар. Ақсы. Достар, Қазақстаннан отандық өнім шығып жатыр. Негізі сіздер қолдаңыздар. Бұл дүние негізі. Мен кеше байқағаным, достар. Кеше байқағаным, кішкентай балаларда қолдау ретінде кәдімгідей үлкен бізге мотивацияларын беріп, барынша көмегін беріп жатыр. Үлкен аға буындарымыз сіздерді өздеріңіз жаңашылдықтарыңызды көрсетіп, бізге қолдау атсалысып, көмек берсеңіздер, бізге үлкен мотивация болады. Бұл жалпы балаларға, бүлдіршіндерге өте үлкен таптырмас құрал деп сенемін. Себебі бұл арқылы білесіздер, бүлдіршіндеріміз денсаулығын дамытады, дамиды, сауығады, физикалық жаттығуы дамиды. Білесіздер, бұл өте пайдалы. Сіздерден тек лайк, подписка жасап кетсеңіздер, біздерді қолдап, достар. Біз барынша Go баланы жарыққа шығуына атсалысамыз, достар. Себепкер боламыз. Сіздерден тек қолдау керек, достар. Кеттік, біз 101 реакция рубрикасы бұл. Қазір көреміз. Қазақ ағаларымыз, қазақ бауырлар. Барынша сіздерден поддержка күтемін. Кеше ора байқадың ба? Ременде өрген келмеді. Өзбек ағайындар, Әзербайжан ағамыз ба? Базардағы сондай. Кеше видеоны көріп педіңіздер? Бізге ремен ауыстырып жүрді. Үлкен рахмет. Өзбек ағайындар бізге жанашыр. Бүлдіршіндерімізге пайда болсын деп жатыр. Так, енді отандық өнімді қолдайық, достар. Қазақстан шығып жатқан технологияны қолдаймыз. Кеттік. Қазір адам көп шоғырланған жерге барайық. Дальше жалғастырамыз. Кеттік, дальше деген сияқты ғой. Кеттік. Ассалаумағалейкум аға. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Ағалар, біз сұхбат алып жүредік. Қазақстаннан отандық өнім шығып жатыр да, балаларға арналған, бүлдіршіндерімізге арналған. Сіздер соны көріп, өз ойларыңызды айтып жүрсеңіз. Мінекей, балаларға, бүлдіршіндерге арналған, дамытуға, мінекей, өзі ағаларымыз жасап шығарған. Мінекей, бүлдіршіндерімізге арналған. Балаларды дамуына, физикалық жаттығуына, сауығуына өз бірден бір көмегін тигізетін зат. Балабақшаларға, жалпы балаларға арналған. Ойыңыз қалай? Өз пікіріңізді айтып жіберсеңіз. Ой, жақсы. Бұндай сондай көбірек болу керек қой. Технология. Қайдағы жоқ. Яғни аттар десе, Спайдермен ба, Халк па. Не керек олар? Осындай нелер шығару керек қой ойындарды. Маңғыстау ағаларымыз, өзіміздің отандық өнім. Қандай ол? Мінекей аға. Телевиденияға сұхбат берген, мінекей. Осылай жасаған. Мінекей. Бұл қазір балалардың. Бұл Go бала интерактивті смарт велотренажері да. Go бала деген. Бұл арқылы балалар дамиды, сауықтыруға көмектеседі. Балалардың жетілуіне рахмет ағаларымыздың ойы өте жақсы деп жатыр, қолдап жатыр. Мінекей, достар, көріп жатсыздар, бізде өте үлкен шынайы отзывтарын айтып жатыр. Жаңа Спайдермен деймін, солармен ойнағанша осындай қызықты заттармен ойнап, балалар дамығанын жақсы деп жатыр, достар. Бара? Әдем айтты. Яғни бізде 101 рубрикадан 4 реакция бар. Яғни бізде енді қалғаны қанша? 97? 97 реакция. Кеттік, келескеріңіз. Сәлем бердік. Сағындарыңызы.
сұхбат алып жүрдік. Бір Қазақстан технология шығып жатыр еді. Шынайы отзывыңызды, шынайы пікіріңізді білдіріп жіберсеңіз. Мен қазір түсіндірем. Сізді түсіріп жатыр болады ғой? Неке технология шығып жатыр, Қазақстаннан отандық өнім шығып жатыр да, балаларға арналған, бүлдіршіндерімізге арналған. Дамытуға, сауықтыруға, физикалық жаттығуына өте көмектеседі. Бірден бір осындай өнім шығып жатыр Қазақстаннан. Өз пікіріңіз қалай? Балаларға пайдасы бар ма? Типа велосипед. Иә, типа Go-Bala велотренажері да, смарт велотренажер. Өз пікіріңізді білдіріп жіберсеңіз, өзіміздің Қазақстаннан отандық өнім шығып жатыр. Не деймін? Қалай, өз пікіріңізді айтсаңыз, шынайы отзыв көрген кезде қандай ой келді балаларға арналған? Жақсы, далада жүрдік. Қақаған қыста әсіресе. Неке достар. Үйде телевизор қарап отыр. Аяғым қозғалтып. Телевизор қосып. Қазір тем более балдардың бәрі сотқа ғой. Айтасыз. Үйдің бәрі сондай. Тек детский, да? Детский. Балаларға арналған неке. Сондай ғой. Өзіміз отандық шыққан өнім. Ол шығып жатыр ма уже продажа? Жоқ, енді шығады. Адамдардан біз шынайы отзывын, ой пікірін алып жүрік. Солай жақсы өнім болса, біз Алла қаласа инвестиция құйып, осылай шығаратын боламыз. Жақсы ғой. Рахмет пікіріңізге. Қайсыздар едік? Рахмет, жаңа жылыңызбен тағы да. Сізге. Саламатсыздар. Амин, рахмет. Мінекей достар, бізде пікірлері адамдардың өте жақсы болып жатыр. Мен қатты қуаныштымын. Біздің өнім, отандық өнім, біздің өнім барлығын ұнап жатыр. Сіздер де өздеріңіздің достар ой пікірлеріңізді жазып, комментарияға жазып кетіңіздер. Сіздерге бұл өнім ұнай ма, жоқ па, барлығын шынайы пікірлеріңізді жазыңыздар. Не себепті ұнамайды, не себепті ұнайды, барлығын жазыңыздар. Бүлдіршіндерімізді жағдайын бірге алайық. Сәлем бір. Жаңа жылдарыңызбен сұхбат алып жүреді. Қазақстаннан отандық өнім шыққан ғой. Реакцияңызды, пікіріңізді шынайы ой білдіріп жіберсеңіз. Балаларға арналған, бүлдіршіндерімізге арналған Go-Bala смарт велотренажер мінекей. Отандық өнім. Білмейді екен достар. Достар, негізі ешкім естімеген ғой, ешкім білмейді. Просто сіздерден осы өнім шығайын деп жатыр. Содан сіздерден ой пікірлеріңіз қалай? Ассалаумағалейкум. Мінекей, отандық өнім шығып жатыр. Мінекей, көрініп тұр ма? Иә. Так, велосипед қой, да? Велотренажер, Go-Bala интерактивті велотренажері. Смарт велотренажер, мінекей. Әдемі екен, Қарасаңыздар ғой. Телевидениеға сұхбат берген, осылай бізді өнім шығып жатыр балаларға. Бұл балаларды дамытуға, сауықтыруға, физикалық жаттығуына үлкен көмегін тигізеді. Әдемі екен. Самое главное, пайдасы тисе болды ғой, самое главное. Жақсы екен. Пікіріңізді білдіріп жіберсеңіз, қалай бұл балаларға пайдалы ма? Так. Неке. Осылай жасап шығарғанбыз. Ол үйдің ішінде қолдана береді ол, да? Үйдің ішінде қолдана береді. Неге балабақшаларға қолданса жақсы кетеді. Жақсы екен, толсын, жақсы екен, өте әдемі екен. Самое главное, балдарға пайдасы тисе болды ғой. Дұрыс айтасыз. Жақсы аға, рахмет. Мінекей достар, адамдар жақсы ой пікір білдіруде. Біз қолымызға тықпал кішкене жылынып алайықшы достар. Достар, біздер торговый центр Астанаға келдік, достар. Осы жақта жалғастырамыз, себебі біздің қолымыз қатып қалды. Осы жақта адамдардың ой пікірін тексеретін боламыз. Енді жекетік. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалям. Өз ойыңызды айтып жүрсеңіз, бір Типа симулятор сияқты ғой. Жақсы ғой. Мен болсын, онша телефон қарап отқаннан, бұндай затпен айналысқан. Кішкене дене бітіміне, несіне жақсы пайдасын тиеді. Болды, басқа. Рахмет. Жақсы аға, рахмет. Аллаға беріп кетіңіз. Сіздерге рахмет. Қолым созып жатыр. Ассалаумағалейкум. Қол кетті. Достар, ана жерде біз клоун көрген болатынбыз. Қазір сол клоуннан барып сұхбат алатынбыз. Это орақ қарта жүрсің. Ассалаумағалейкум, клоун. Жаңа жылыңмен, клоун.
Қалайсың? Клон, бізді Қазақстанға қош келдің. Сен Америкадан көріп едім сен? Америка ма, Қазақстан? Клон, бізде Қазақстанда өнім шығып жатыр, технология балаларға арналған. Таныстырып кетейін. Барлық адамдардан сен адамсың ба, клонсың ба, қалай, не деп айтайын? Отзыв сұрап жатыр, шынайы эмоциясын сұрап жатыр, қай ой пікірін, неке Қазақстаннан, осы Маңғыстаудан шығарып жатыр, балаларға бүлдіршіндерімізге арналған. Бұл дамуға, сауықтыруға, физикалық жаттығуға көмегін тигізеді. Сен қалай ой пікірің, балаларға пайдасы бар ма, шынайы эмоцияңды айтып жүрсің? Оның пайдасы бар деп ойлап тұрмын негізінде. Қалай басыма? Телевидениеға сұхбат бергенбіз. Телевизорға түсіріп жүрсің ғой сен. Ой пікіріңді айтып жүрсің. Балаларымыз былай ойнайды, балабақшаларда тұрады, бір-біріне эмоция алмасады, бір-біріне топтық жұмыс жасауға өте бірден бір үлесі өте зор. Көріп отырғаныңды. Қалай ойлайсың енді? Пайдасы бар ма? Қандай ойдасың? Пайдасы бар екен, иә. Тепеден ұстауға болғанда жақсы болатын еді да. Не істеуге? Тепеден. Пайдасы бар екен, балдардың көңіл күйін көтерсе болғаны. Дұрыс айтасыз. Сізді көңіл күйді көтеруге. Өте рахмет. Тұр. Рахмет ойыңа білдіргеніңе. Неке достар, біз клоуннан сұхбат алған болатын. Келесі адамдарға кеттік достар. Так, достар, мына жерде біз ата тұр екен, атадан біз сұхбатымызды алып жіберейік. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум салам. Ата, бізде Қазақстаннан отандық өнім шықты, атаны көрсетіп жіберіңіздер. Ата, сіз түсіруге болады ғой? Түсіріп тұрсың ғой, давай түсір. Болады. Аға, ата, қалай жаңа жыл құтты болсын. Бізде балаларға арналған отандық өнім шығып жатыр. Мінекей бізде көпбала интерактивті велотренажер, мінекей қараңыз ата. Қалай сізге бұл қолдайсыз ба бұл өнімді? Шынайы эмоцияңызды, ой пікіріңізді білдіріп жіберсеңіз. Балалардың дамуына, сауығуына, физикалық жаттығуына өте бірден бір пайдасын тигізеді. Бұл бізде Қазақстаннан отандық өнім шығып жатырған. Сіздің ой шынайы пікіріңіз? Жалпы негізі жаңа жылда мынандай шығып жатқанда мен біріншіден қуаныштымын. Негізі шығып жатқан жақсы, балаларға пайдалы болсын, тем более. Бір керек емес бір басқа бір нәрселерге алып бергенше, осындай бір керемет дүниелер шығып жатса, балаларға неге қолданбасқа? Қазақстаннан отандық технология шығып жатыр. Рахмет ата, онда ой пікіріңізге. Все, достар, бізде атадан ой пікір біліп. Оржан, қалайсың? Қайда жүрсің? Атамыздан сұрамай алдық. Атамыздың қасы бар. Мінекей достар, біз атамыздан сұрадық, енді келесі жақ барамыз. Так, достар, кеттік. Сәлеметсіздер бе, жаңа жылдарыңызбен. Жаңа жыл құтты болсын. Халықтан ой пікірін сұрап сұхбат алып жүредік. Түсірсек ұқсат па екен? Қазақстаннан отандық өнім шыққан ғой, балаларға арналған, бүлдіршіндерімізге арналған. Халықтың ой пікірін біліп жүр, шынайы эмоциясын. Неке қазір көрсетемін. Бүлдіршіндерімізге арналған көпбала интерактивті велотренажер. Неке осылай жасап шығарған отандық өнім. Қарап көрсеңіздер болады. Көрініп тұр ма? Осылай бұл балаларды сауықтыруына, дамуына, физикалық жаттығуына сұхбат берген, үлкен көмегін тигізеді. Бұл сіздердің шынайы ой пікірлерін білдіріп жіберсеңіздер, балаларға пайдалы. Технология шығып жатыр, қалай ойлайсыздар? Шыққаны жақсы ма, ойларыңызды айтсаңыздар. Интеллектуалды ойын ба? Интеллектуалды велотренажер. Как приставка секілді ғой? PlayStation секілді. Бірақ пайдалы болды. Отандық өнім болғаннан кейін, балдарға пайдалы болғаннан кейін әрине қолдаймыз. Балдардың соткіге кішкене алаңдауынан жақсы болады өздерінің қимыл ойының дамуына, ақыл ойының дамуына әсер етеді деп ойлаймын. Қолдаймыз, жақсы. Балдарға шыға берсін осындай жақсы нәрселердің барлығы. Қуантарлық нәрсе бәрі. Рахмет ой пікірлеріңізге. Жақсы, рахмет. Сау болыңыздар. Жаңа жыл тағы да құтты болсын. Кеттік достар. Өте кереметте сұхбат болды. Апаларымыз өте кереметте қатты қуантып тастады бізді достар. Мінекей достар, осылай біз күнімізді аяқтаған болатынбыз. Керекті мағлұматтарды алдық. Халықтың ойы өте күшті, жақсы болып жатыр. Келесі видеоларда кездескенше сіздерден лайк, комментарий, подписка күтемін. Все, видео аяқталды. Сау болыңыздар.